Қайырлы күн баршаңызға, құрметті көрермендер. Бүгін сіздермен ерекше, дәмді, арасы ылғалды, жұмсақ болып жатын алмалы пирогтың рецептімен бөлісіп жасап көрсетемін. Видеоны соңына дейін қарап, лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркеліп қолдап кетіңіздер. Пирогқа қажетті заттар: 3 жұмыртқа, 200 грамм қант, 150 грамм сүт, 80 грамм сұйық май керек болады. Жұмыртқамызды саламыз, қантымызды саламыз. Алдымен венчикпен жақсылап араластырып, сосын миксермен жақсылап миксерлейміз. Негізі пирогқа қажетті заттардың барлығының мөлшерін видеоның астында описание бөліміне жазып қалдырдым. Біздің жұмыртқалы массамыз осындай аппақ болып көтеріліп шығады. Сол уақытқа дейін миксерлейміз. Сүтімізді құямыз, миксерлейміз. Сұйық майды құямыз, жақсылап миксерлейміз. Бір шай қасық ванильный қант қосамыз. Ұнымызды осылай електен өткізіп, жартысын саламыз. Бір шай қасық қопсытқыш саламыз. Венчикпен жақсылап араластырамыз. Қалған ұнымызды да електен өткізіп саламыз. Міне біздің пирогымыздың сұйықтығы осындай болу керек. Орташа көлемде. Алмаларды тураймыз. Менде кішкентай алмалар болғандықтан мен ішіне салуға 4 алманы қолдандым. Сіздер алмаларыңыз үлкен болатын болса, 2 алма да қолдансаңыздар болады. Осылай алмаларымызды ұсақтап турап аламыз. Екі алманы бетіне әдемілеу үшін осылай жіңішке қылып турадым. Қасықтың немесе осындай силиконды лопатканың көмегімен араластырамыз. Пирогымызды формаға құямыз. Менде форма 20 сантиметр. Форманы ашып, үстіне пергаментіне қағазды төседім. Пирогымызды құямыз. Әсемдеу үшін турап алған алмаларымды осылай айналдырып, гүл сияқты теріп шығамын. Пирогымыз дайын болды. Енді қызып тұрған духовкада 180 градуста 40-50 минутта пісіріп аламыз. Піскендігін ағаш таяқша арқалы тексеріп алсаңыздар болады. Пирогымыз қызарып, әдемі болып шықты. Бетіне қант ұнтағын сеуіп қойдым.
арасы өте жұмсақ, ылғалды болып шықты. Сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видео ұнаса лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркеліп кетіңіздер.